Әп, бәрекелді, достар! Дипал S07-де бензин азайды деген сары пиктограмма шықты. Range 99 шақырымды көрсетіп тұр. Ойын қыза бастады. Айтпақшы, жаңа ғана біз 700 шақырымды еңсердік. Дипалымыз тағы 100 шақырым жүріп өтсе, 800 болады. Жаман емес, бірақ та зауыттық 1200 плюстен алыстау. Тоқтаған сәтте сол километражды фиксациялаймыз да, бензин құйып, ары қарай кете береміз. Дипал жететін жеріне жетті деген сөз. Қатардағы ең жағдайы мәз адам сен сияқтысың ғой, Нурик, че там? Ой, айтпаңыз, автопилотты қосып, массажбен рахаттанып келе жатырмын. Менде, походу, бензин вообще бітті. Электр қуатымен ғана кетіп бара жатырмын. Тұтынуы 20,6 киловатты көрсетіп тұр. Дипал намысқа тырысып, қасық қаным қалғанша күресем дейді. Достар, түрлі ескертулер шықты. Педаль акселерацияға жауап бермей жатыр. Ақырындап жолдың жиегінде тоқтаймыз да, Дипалдың көрсеткішін фиксациялаймыз. Сонымен, Дипалдың соңғы километрін тіркедік: 813. Жаман емес. Дипал не может, бензин поможет. ДВС-тер АЗС-те әшейін 3 минут қана уақыт кетірсе, гибридтердің иелері бензин құяды, автомобильді қуаттайды, еще жол бойы алаңдайды. Ну его нахуй.